Аймағымыздың іргелі жоғарғы білім ордасы саналатын Қорқыт атындағы Қызылорда университеті жаңа оқу жылында студенттерін қабылдау рәсімін өткізді. Биыл қара шаңырақта 10 мыңнан астам студент білім алмақ. 85 жылдық тарихы бар жоғарғы оқу орны білім күнін сән салтанатымен атап өтті. Айта кетейік, биыл университетте мемлекеттік білім беру грантын иеленгендер саны рекордтық көрсеткішке жетті. Конкурс қорытындысы бойынша 1248 талапкер осы мүмкіндікке ие болды. Оқу үдерісімен және ғылыми зерттеулермен 26 ғылым доктора, 193 ғылым кандидаты, 43 философия доктора, болашақ халықаралық бағдарламасының 40 түлегі айналысады. Сонымен қатар жыл сайын 25-тен астам шетелдік ғалым, профессорлар студенттерге онлайн және офлайн дәріс беруде. Қызылорда университеті биыл 86-шы оқу жылын бастап отыр. Жаңа оқу жылын университет жаңа жаңалықтармен, жетістіктермен қарсы алып отыр деп айтуға толық негіз бар. Біріншіден, университет тұңғыш рет әлемдік QS рейтингісіне кірді. 1200-1400 орында алып, Қазақстандық 21 оқу орнымен қатар Қорқыт университеті де осы әлемдік рейтингқа енді. Сонымен қатар Оңтүстік Корея Республикасы үкіметінің қолдауымен Сеул ұлттық ғылым және технология университетімен ынтымақтастық аясында жасанды интеллект және бизнес инкубация жоғары мектебі ашылмақ. Мұнда жасанды интеллект, киберқауіпсіздік және информатика саласындағы үздік кадрлар дайындалатын болады. Және алдағы уақытта британдық серіктестермен бірге біздің университет Қызылорда және Шымкент қалаларындағы кәсіпкерлік білім беру нарығын зерттейтін болады. Зерттеу нәтижелері бойынша университетіміздің базасында британдық жоғарғы бизнес мектебін ашу жоспарлануда және шара барысында университет түлектерін үздік түлек медалімен марапаттады. Мен осы университеттің 97 жылғы түлегі боламын. Осы университетте 26 жыл жұмыс істеп келе жатырмын. Осы 26 жылда университетімізден үлкен қолдау көріп келе жатырмыз. Осы университеттің арқасында, қолдауының арқасында докторантура Жетісу университетінде бітіріп келдім. Қазіргі таңда осы университетте жұмыс істеп жатқаныма 26 жыл. Құқықтану кафедрасының аға оқытушысымын. Университетімізге алғысым шексіз. Бүгінгі күні осы университетіміздің қолдауының арқасында міне университеттің үздік түлегі медалімен марапатталып отырмын. Жоғарғы оқу орнында кадрларды даярлау 5 институт пен 25 кафедра базасында 114 білім беру бағдарламасы бойынша жүзеге асырылады. 66 бакалавриат, 35 магистратура, 13 докторантура, әскери кафедрада Қазақстан қарулы күштері үшін запастағы офицерлерді даярлау 5 әскери мамандық бойынша жүргізіледі. Алдыназар Нағмет, Аружан Серікбай, Ержан Сүлейменов, Қызылорда қоғамдық телеарнасы.